А! Ей, сен деген мына жерімді не бүлдіріп тастадың ба, не сен? Ей, не істеп тастадың, е, мына жерімді, е? Мынаны қара, сен не істегенін білесің ба сен? Қуасың ба, не істеп жатырсың сен? Айсұлтан, не істеп жатсың, Айсұлтан? Ағамды ұра ма адам? Жүр енді, мынаны жуу керек бол енді Жақын мынаны. жерде үй бар ма екен? Жақын жерде үйге барып жуып қайтайық енді. Жүр. Неге ұра бересің? Қолың кір ма, қара ма, бір нәрсе жұғып жібердің маған, қарашы. Бір нәрсе жұғып жіберді. Е, мына үйге кіре саламыз ба или? Е, мына жақта, Кіре салайық. ана жақта бір үй бар екен, е. Иә, кет, соған кіре салайық. Жуып бере ма екен точно? Анан қара, ашық тұр еще, иә? Кет, кет, кірейік. Ана үйге кіреміз, ей, братишка. Ай, жабық екен. Ана үйге кіреміз. Ана үйге кірейік. Ашық тұрған сияқты ғой. Мына сұрап алайық, жуып бере, жуатын, кір жуатын машина бар ма екен, е? Мә, жоқ. Мә, мынау қандай қандай үй? Қандай қандай үй? Кет, кірейік, көрейік. Үй бар ма? Адам бар ма? О, бісміллә. Бісміллә, ата жүр ғой. Ата жүр ғой. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум, ата, қалайсыз? Е, ұстамаңдар мені. Не сасып жатыр? Ассалаумағалейкум, ата. Уағалейкум ассалам. Не істеп жатсыз? Қолыңыз шеш па? Мына үстім лас болып қалып еді ғой. Иә. Жуатын машина, кір жуатын машина бар екен сізде, жуып алсақ бола ма? Осы үйде Жуып алсақ, кішкене қона тұрып. Болмайды. Неге, біз анау Алматыдан келіп тұрық қой. Сен келсең, айттым саған, ұрма деп, мына жерімде ұрып жібердім, мына бүлдір қара, өзінің қара түсін жұғып жіберді маған. Сендер не, менің үйіме келіп, мына жерде ұрысып тұрсыңдар. Кетіңдер тез. Не Кешіріңіз, үшін ата, келдіңдер? кешіріңіз. Бал, балыңдар. Адам өлтіргенсіз ғой, ата, не сасып жатырсыз? Ей, не болды Адам сендерге? өлтіргенсіз ба, не сасып жатсыз мына жақта? Жоқ та, өлтірген жоқпын ешкімді. Адам. Өлтірген сияқты. Е, қуасыңдар ма? Не деп тұрсыңдар? Барыңдар тез ана жаққа. Барыңдар. Бол, тез кетіңдер, бар. Бар, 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 бар. Жауап бермейсіз. Жуып бермеймін мен. А, жоқ, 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 күте тұрыңдар. Сендер менің экспериментіме келесіңдер негізі бар ғой. Қандай эксперимент? Адам өлтірген бе? Жоқ, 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 жоқ. Эксперимент. Жоқ, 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 адам өлтіру туралы емес. Кір жуу туралы эксперимент. Жуып беремін как раз. Қорықпайды екен ғой мыналар. Ата, жасыңыз нешеде? Не, ата? Мен жасым 89,3-те. Ата, Он не? Былай тұрыңдар тез. Он не сонда, 3 ай, 3 ай ма? Айшы ғой көріп. Ата, Апасы. киіміңіз әдемі екен негізі, жастар сияқты киінеді екенсіз. Менің немерем алып келді маған. Менің Мынау не таяқ, мынау сиқырлы таяқ па? Жоқ, жоқ. Құлаттың ғой. Ей, қираттың ғой бәрін. Сен үлкен адам құрметтемейді Үлкен екенсің. адам құрметтеудің орнына. Не ашып жатсыз, оны ашпаңыз. Ашпаңыз. Не мынау? Тыныш. Ата, не мынау? Мынау өте Қатсайық адамды қылады. жас, жас, әп әдемі, сұп сұлу, бойы ұзын қылатын не дәрі. Мә, жеп ал. Мә, сен О, жеп ал. сұп сұлу болғым келіп жүр Иә. как раз. Ата, шоу Әдемірек. айтпайсыз ба? Дорамадағы Жоқ, актерларға жеп ұқсағым келіп жүр. Иә, дорамада. Жаңа, бісміллә, семішкі ма мынау? Иә. Бисмилля. Фу, ата, не мынау, дәмі жаман. Так. Жедіңдер ғой, иә? Жедіңдер ғой. Ай, салабим, сим салабим, ағашқа айналдырып, күлдір малабим. Мен жемедім, ата. А, блин, мынау жемеді мал. Күлдірген, бүлдірген, күлдір, мүлдір, күлдір. Ағашқа айнал. Ата, сіз істепсіз менің бауырларыма. Дымда? Дымда ағашқа айналып кетті ғой өзі. Шамалы айналып жатты, енді қазір толықтай айналып кетті. Ей, әкел, мен палочкамды әкеліңіз. Не? Е, енді бұлардың ағаш болғандарына, е, былай тұр, е, ема, мынаны қара, кәдімгідей ағаш. Менің экспериментім күшті болып кетті ғой, былай тұрыңдар, ей. Ағаштар, ема, е, былай тұр, былай тұр, былай тұр, былай тұр, былай тұр, кет, бар. Мен бауырларым үшін до конца. Ема, мынаны қараңдар. Кәдімгідей жестко, қара. Экспериментім жестко өтіп жатыр. Ема, кәдімгідей ағаш болып қалды мыналар, марионетка. Ата, не істедіңіз? Ема, е, сен былай кетші, былай, ема, ешек. Менің бауырларым. Е, бауырларым болса қайтейін, эксперимент. Жарайды, жарайды, жарайды. Мен саған айтайын ба, не істеу керек екенін? Оларға, короче, су құю керек. Су, су сұрап жатыр, әне, су сұрап жатыр, ыстық күн. Су құй, сосын олар өседі да, өседі, өседі, адамға шейін өсіп кетеді. Ема, достар. Иә, иә. Да, мен шлангты ашайын, су ат. Давай. Давай, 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 давай. О, иә, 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 салқын, кайф, кайф, кайф. О, қара, қара, қара. Қарасайшы, қарасайшы. Қозғалып жатыр. Е, қара, кайфтап. Айсикқа ғой, айсикқа, айсикқа. Ойбай, носкиім бәрін су су қылдым. Е, бірақ ағаш қой, иә, бәрібір ғой, иә. О, жүріп жатыр, жүріп жатыр, е. Бар, орнына қойып қой, кран сөндіріп таста. Ё-моё. Мына жүріп кетті. Топыраққа қарай бар. Жүр, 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 топыраққа қарай бар. Қазір мен оған горшок алып беремін. Е, қай жаққа барамыз, не? Интерес бар. Бар топыраққа қарай. Бар тез. Ағаш. Жүрген ағаш, түрін қарашы, ешек. Жақсы болды мыналардың келгені бар ғой. И мен бұларға полный көп эксперимент жасай аламын. Мынаны дайындап қойған жақсы болды ғой, ешек. Все, кеттік. Ей! Не істеп жүрсіңдер, ағаштар? Е, футболисттер. Тағы шамалы астына топырақ. О, нәр ма, нәр алып жатсың ба? Құнарланып жатыр. О, өсіп жатыр, өсіп жатыр, өсіп жатыр. Қара, өсіп жатыр ғой. А, так, мен сендерге ат қояйын. Сенің атың Ағашбек болады. Ал сенің атың Талағай болады, Талағай. Толағай емес, Талағай. Сенің Жоқ, оларға до конца ағашқа айналып кетеді. Мен оларды білемін. Айтын, не істеу керек. Қара, су сұрап жатыр Жоқ, мен. айтын, сізге не істеу керек. Кел, шамал. Огородқа қарай тұр, огородқа. Мен сендерді тал қылып қоямын. Огородқа. Ина, итеру қиын, кел, су ал. Құй, құй, құй астына. О, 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 жақсы, жақсы, жақсы. Құй, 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 жүреді, жүреді, жүреді. О. Мен қазір астын қалай қопарып жіберейін шамалы. Ей, тоқта, тоқта. Давай, аяғына тығып аламын қазір. Мына дейтін Ағашбек деген вообще өз жөнімен жүр ғой, қара топырақ болып. Ей, Ағашбек, Ағашбек, сен нормальныйсың ба? Нормальныйсың ба? Қарашы маған. Саған су құю керек сияқты, е? Е, доп ойнайды, қара, мына ағаш болып алып доп ойнайын деп жатыр. Так, қазір мен тыңдаңдар. Мен бұларды обратно адамдарға айналдыру үшін сендер футбол ойнау керексіңдер. Егер де сен мына екі ағашты ұтып кетсең футболдан, мен онда бұларды адамдарға айналдырамын, түсіндің ба? Мен ше? Не сен? Так, екі ағаш, сендердің вороталарың ана жақ. Так, сенің воротаң ане ана жақ. Бастай берейін ба? Бар, баста. 3-ке шейін ойнаңдар. Тез, давай. Басталды. Ей! Ағаштар! Не істеп жатсыңдар? Ей! Мә, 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 мә. Кім айтасың, Ағашбек? Ай! Мә, мә, мә. О, кайфтан бол, кайфтан бол. Қазақстанның құрамасы сияқты ойнайсың ба? Все, сен нормально жүре аласың ғой, ағаш? Ағаш, братан. Так, допты алып келіңдер. Все, давайте, енді бастаңдар, давай. Счет 0-0, давай. Ей, ағаштар, гол салып кетті ғой сендерге. Ей, сендер менің эксперименттерімсіңдер. Давайте, давайте, болыңдар. Сендер ойнатып жүрсіңдер өтірік, а? Е, олар бастайды, күт, әкел. Ағаштар бастайды. А? Ани, ани, ана забор, ворота. Мә, бастаңдар, тез, мен судьям. Болыңдар, болыңдар. Давай, ойна, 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 ағаш. О, давай, давай, сал. О, ағаштар нағыз Қазақстан құрама командасы болып алып не істеп жүр мыналар? Нағыз ағашсыңдар ғой сендер. Салды голды. Жоқ, ай, кірді, ешек. Неге ойнай алмайсың? Гол! Молодцы! Молодцы! Осы болмаса, сен не ойнай алмайсың, ағаш, ей. Ойбай! Руки емес, ола қол жоқ, ағаш қол. Ал, олар, давай, тип. Ай, молодец, гол, гол, гол. Молодец. Сүй. Давай, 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 бол, бол, бол. Өзім алып кетемін қазір. Бұлар қалу керек. Әкел, әкел, мен басайын. Мен судьямын ғой, әкел. Әкел. Әкел, тоқта. Вау! Былай тұр тез, мен ойнаймын сендерге. Кеттік, кеттік. Опа! Э! А! Гол! Ұттық! Ай, молодец! Воқ, 3-ке дейін деп айтып қойдым. Болды, ұста допты. Все, сен ұтылдың. Ағаш командалары ұтты. Е, мынау сенің ағаң ғой. Ол сенің ағаң, оны жеуге болмайды. Дәмін көресің ба? Мә, көр. Көр, көр, көр. Көр, көр. О, ей. Ата, мен ағаларым қайта адам қылған. Все, қайтып адам қылғың келсе, мен саған ең басында не айттым? Оларды ағаш қылатын кезде соны есіңе түсіру керексің. Күлдірту керек. Қайдан білдің оны? Сіз маған өткені айттыңыз мана. Мен негізі, білесің ба, неге айналдырдым оларды? Эксперимент үшін бе? Эксперимент үшін біріншіден. Екіншіден, мен осы өмірден жалығып кеттім. Маған новый күлкі керек. Мен күле алмай жүрмін уже қаншама жыл. Так что сен ағаштарды күлдірту керексің. Ағаштарды күлдіртсең, сен мынау адамдарға айналып кетеді мыналар. Жоқ, қытықтауға болмайды. О, қытықтауға болмайды. Ой, күлді. Шамал күлгім келді. Ей, күлдірдің ғой, неге? Ей, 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 адамға айналып келе жатыр. Неге күлді? Е, мынау неге күліп жатыр, ей? Не болып кетті? Не, ұйықтап қалды ма мынау? Ей, ей, не болып кетті? Има, неге түсіп жатыр, ей, үстіңнен, а? Неге түсіп жатыр, блин? Жоқ, жоқ, сенен де неге түсіп жатыр? Адамды болып кеттіңдер ма, не? Блин, болмайды ғой өйтуге. Блин, кешіріңдер, енді осындай болып қалды менде. Слабый суп. А! А!